армысыздар, аймақтың бас тарнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гаухар Муса. Қыстың қамын қазірден қамданған абзал. Осы мақсатта облыста көмір қоры толығып жатыр. Қоймаларға тәулігіне орташа есеппен 4,5 мың тонна қатты отын жеткізіледі. Көмірлердің аудандарға тұрақты бағыда жеткізілуін кімдер бақылайды? Талдықорғанда жылыту маусымына дайындық қалай? Медет Жұмабайдың бейнематериалында. Қойшыбаевтар әулеті жер үйде тұрады, жеті бөлмелі. Баспананы жылтуға әр қыста 6 тонна көмір жағып келеді. Ақшасы өз алдына әлегі де көп. Ал газға қосса жағдай мүлдем басқа. Үй иесі таразысына салып көріп еді, қатты отыннан газ тиімді сыңайлы. Көп ойланбай қолдағы қаржыны егіске салды. Қазір үйлеріне газ кіргізіп жатыр. Көмірді жағу үшін оны түсіру бар, жалдаған көлігің бар, оның кіргізуі бар, оның бәрі қарап тұрсаң қаражат. Енді ертең көмірді анау үйге тасу үшін өзіміздің баяғы біз жоқта анамыз жүгіреді. Сондықтан барлығымыз осы газ тиімді болып тұр. Күл шығармаймыз күшті. Жалпы Талдықорған қаласы бойынша 9 жылту қазандығы бар. Бүгінде олардың барлығы жылту маусымына дайындық үстінде. Бірі Талдықорған жылу сервис номер 3-ші қазандығы. Мұнда қазір Азия Энерго проекті монтаж жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жұмыс жасауда. Аталған қазандықты қатты отыннан газға ауыстырып жатыр. Осы 3-ші котельниді реконструкцияны перевод газға бастадық. Бүгінгі күні бұйырса мына уже 2-ші котелді монтажын бітіріп жатырмыз. Жаңа демонтажный жұмыстардың бәрі 100% бітірілген. Реконструкцияның алдында бұл 3-ші котельниді 21 гигакалория қуаттылығы болған. Енді перевод газдан кейін 28 гигакалория болады. 7 гигакалорияға мощности көбейеді. Талдықорған жылу сервис номер 3-ші номер 1-ші қазандығындағы жұмыстарды бітіруге 45 адам жұмылдырылған. Олар қазан айының 15-іне дейін барлық жұмыстарды аяқтамақ. Қалада 23 мыңнан астам жеке сектор тұрғын үйлері бар. Оның қазіргі таңда 7300-ден астамы табиғи газға қосылған. Бүгінгі таңда орындалған жұмыстардың саны 2061 метр жұмыстар орындалды. Сонымен қатар, неге айтатын болсақ, көмір тұйықтары бойынша қалаға қажетті қатты отын көлемі биылғы жылға 125 мың тонна. Бұл қатты отын көлемі 15 мыңнан астам жеке тұрғын үйді қамтамасыз етуі тиіс. Жалпы шаһарда көмір сатумен 10 компания айналысады. Мұнда қара отын негізінен Семей және Шұбаркөл кеніштерінен жеткізіледі. Орташа құны жеткізілімін есептемегенде 1 тоннасы 14 мың теңге. Қойма иелері қала тұрғындарының көмір алуға асығыс емес екенін айтады. Біз Шұбаркөл көмірін сатамыз. 3 күн ішінде 8 вагон келіп түсті. Басқа қаладан алдырттық. Өздеріңіз білесіздер, Шұбаркөл көмірі сұранысқа ие өнім. Шығатын қалдығы да аз. Қазіргі уақытта көмірді тек аудан тұрғындары ғана алып жатыр. Жаз ортасынан енді ауғанда қысқа ерте қамданатындары көп. Осы уақытқа дейін қала қоймаларында 9 мың тоннадан астам көмір сатылыпты. Мамандар қазіргі уақытта тұйықтарда 12 мың тонна қатты отын барын айтады. Алдағы уақытта 170 мың тонна қара отын сатып алуды жоспарлап отырмыз дейді. Жалпы облыс бойынша 100 тұйық бар. Көмір тұйығы жоқ аудандардағы баға тұрақтылығын облыстық әкімдік қадағаламақ. Бағаның қазіргі таңда орташа баға 13200-ден 15000-ға дейін. Мына темір жол тұйықтар жоқ аудандар бар бізде. Мысалға мына Сарқанд ауданы, Еңбекшазақ ауданы, Ақсу ауданы, о жерде жаңағы көлікпен тасу жұмыстары ұйымдастырылған. Алакөлден, Бескөлден жаңағы Талдықорғаннан көмір тасылады. Жылту маусымы кезінде облыс халқы 1 350 000 тонна көмір тұтынады. Бүгінде оның 258 мың тоннасы көмір тұйықтарына жеткізілген. Билік өкілдері халықты баға тұрақты кезде көмір алып қалуға үндейді. Медет Жұмабай, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Соңғы тәулікте індет құрығына тағы 1646 адам түсті. COVID-19 белгілері жоқ 778 тасымалдаушы тіркеліп отыр. Жалпы бүгінгі күнге коронавирусқа шалдыққандар саны 77 мыңға жуық. Оның 49 мыңға жуығы дертті жеңіп шықса, 585-і көз жұмған.
Жеке тұлғалар арасында 5-ші шілдеден бастап 495 адамға 20 миллион теңгеден астам айыппұл салынды. Әсіресе Алматы қаласы мен Түркістан облысының тұрғындары көп ереже бұзған, өткені олар карантинде де тойды тоқтатпай тұр. Туған күн, қыз ұзату, үйлену тойы сияқты мерекелік бас қосуларға басқа қалалардан да қонақ келеді. Бұл инфекция жұқтыру мен таратудың қаупін еселейді, дейді бас санитар. Несмотря на то, что есть запрет на проведение массовых мероприятий, к сожалению... Әдеттегідей бірнеше өңірден жиналған қонақтар қауіпті инфекцияны өз үйлеріне алып барады. Мұндай заңбұзу фактілері Алматы қаласы, Түркістан, Жамбыл, Батыс Қазақстан, Павлодар және Алматы облыстарында анықталды. Барлық мереке ұйымдастырушыларға айыппұл түрінде әкімшілік жаза қолданылды. Індет дес бермей тұр. Бүгінгі күнге әлемде 15 миллион 400 мың адам коронавирус жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша COVID-19 індетінен 631 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер арпалысы бақ жатыр. 9 миллион 400 мың адамды айықтырып алды. Кезек шахан жаңалықтарында. Оңтүстік кореялық мамандар коронавируспен күресетін робот құрастырды. Құлтемір өз бетінше бөлмелерге дезинфекция жүргізіп, небәрі 30 секундта бактерияларды 100% жояды. Және жұмысын аяқтаған соң бірден есіне хабар береді екен. Әрі 24 сағат үздіксіз жұмыс істей алады. Ал оның екі батареясын қуаттауға шамамен 4 сағаттай уақыт қажет. Жалпы бұл құрылғыны ауруханаларда да пайдалануға болады. Роботқа Америка мен оңтүстік шығыс Азия елдерінен тапсырыс түсіп жатыр. НАСА ғарышкерлері тағы да ашық кеңістікке шықты. Бұл сапар ғарышкер Крис Кессиди мен Роберт Бенкеннің осы аптадағы екінші рет ашық кеңістікке шығуы. Олар бұл жолы халықаралық айлақтың корпусына газдың шықпауын қадағалайтын роботталған қондырғы орнатты. Сонымен бірге күн батареялары орналасқан жердегі бір торапты бөлшектеді. Енді америкалық ғарышкерлер алдағы уақытта ақау шыққан батареяларды ауыстыруы тиіс. Үндістанның Ассам штатында су тасқыны болды. Салдарынан 87 азамат қаза тапқан. 2000-нан аса елді мекен су астында қалған. Табиғат апатынан мерт болғандар Батыс Бенгалия штатының тұрғындары. Қазір апаттан зардап шеккен аймақтарда 800-дей уақытша лагер жасақталған. Оған су басқан аймақтардан 2 миллиондай тұрғын эвакуацияланған. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Ауырып, еміздегенше ауырмайтын жол ізде. Коронавирустан қорғанып, оны жұқтырмаудың жолы көп. Бетперде тағып, әлеуметтік арақашықтықты сақтаумен қатар қарапайым салауатты өмір салтын ұстану керек, дейді дәрігерлер. Физикалық жаттығу жасап, қимыл қозғалысты көбейту қажет. Әсіресе өкпеге жаттығу керек. Бұл өз кезегінде ұйқының дұрыс болуымен қатар сергек жүруге де көмегі зор. Сонымен қоса иммундық жүйені қалыптастыру үшін жеміс жидек жеп, ас мәзіріне күнделікті сорпа, тосапты қосу қажет. Өлең айтқандың өзі де өкпенің қан айналымына өте үлкен әсерін береді. Ұйықтау, тамақ ішу, көңіл күй, қалыпты жағдайда сосын осы карантин кезінде физкультураны көбірек әр адам өзінің денсаулығы үшін. Көбінесе сол жүректің күшін беретін дәрумендер, сосын жаңағы адамның азасы сұйықтату, суды көбірек ішу. Әзірге айтар ақпаратымыз осындай. Біз өздеріңізбен 20-30-да қорытынды жаңалықтарда қайта жүздесетін боламыз.